ертеде биік таулардың арасындағы көркем аңғардың халқында көп ғасырлар бойы өз көсемін таңдау дәстүрі болған екен. Көсем болу үшін адам баласы жартас кеңесінде аңғар тұрғындарының ежелгі жиналысының алдында үлкен әсер қалдыруы керек еді. Сол жерде үміткерлер сөз сөйлеп, шешендігімен, келбетімен, уәделерімен жұртқа ұнауға тырысты. Осылайша аңғар тұрғындарында әдемі сөйлейтін, көрікті, әсерлі көрінетіндерді таңдау дәстүр туды. Ақыры сөйтіп, халық әдемі сөзді мағынадан жоғары, әрекеттің сыртқы көрінісін оның шынайы нәтижесінен биік қоятын болды. Солай бір күні күміс дауыс деген адам пайда болды. Оның дауысы зор және ашық еді. Ол сағаттап сөйлегенде тіпті тастардың өзі таңданып үнсіз қалатын. Оның сөздері шабытқа, болашаққа, ұлы уәделерге толы еді. «Мен сендерді жеңіске апарамын», деп ұрандады ол. «Біз шыңдардың басында от жағамыз, аспанға жететін мұнаралар саламыз, бәрін тойдырамыз, бәрінен мықты боламыз», айғалады ол. Халық қол соғып, көздерінде үміт жанып тұрды. Оны бірден көсем етіп сайлады. Бірақ біраз уақыт өткен соң күміс дауыстың сөзі жай сөз болып қалды, жүзеге аспады. Ол көпір салды, бірақ ол бір айдан соң құлады. Себебі асығыс, тек сырт көрініс үшін жасалған екен. Аңшылық ұйымдастырды, бірақ адамдарды батпаққа апарып салды. Бидай жинатты, ол қоймада жоғалып кетті. Себебі ешкім оны есептемеді. Әрдайым алаңға шыққанда күміс дауыс бұлай дейтін: «Барлығы жоспар бойынша, ең бастысы маған сеніңдер», дейтін ол. Халық сенді басында, бірақ уақыт өте халқының көзі ашыла бастады. Өмір жақсармады, адамдар шаршай бастады. Сол кезде осы ру тайпасында алтын қол деген жігіт өмір сүріпті. Қарапайым жігіт, көп сөз сөйлемейтін, билік сұрамайтын, жай ғана мәселені көріп іске кірісетін. Қайтадан көпір құлаған кезде ол шеберлермен бірге көпірді өз қалпына келтірді. Қазықтарды тасқа қақты, жағаны бекітті. Өз ісін жарнамаламады, артынан еруді сұрамады. Бірақ халық өзі оған тартыла бастады. «Қалай істедің?» деп сұрайтын олар. «Ол жай ғана ғой, қажет болды, сондықтан істедім», деп жауап беретін алтын қол. Күміс дауыс халық назарын үнсіз қарапайым адамға аударғанына шыдай алмады. Ол ұлы кеңесті шақырып былай деді:
Мен бұл алтын қолды сайлауға шақырамын. Халық кім көсем болуға лайық екенін көрсін. Жартас алдындағы алаңға халық толып кетті. Күміс дауыс жарқырап, күзетпен, жаңа шапанмен шықты. Ұзақ сөйледі. Бұл адам дәстүрді бұзады. Ол сөйлемейді, балшықта жұмыс істейді. Ол басқармайды, жай ғана қол жұмысын істейді. Ол кеңеске бағынбай, тәртіпті бұзады. Халық шулап кетті. Сол кезде алтын қол алға шықты. Ол иіліп сәлем берген жоқ, қатты айтқан жоқ. Жай ғана жиналғандарға көз тастап былай деді. Шын көсем уәде беретін емес, істейтін адам. Жарқырайтын емес, жарық тарататын адам. Болашақты айтатын емес, бүгінді өзгертетін адам. Бірақ сені ешкім сайлаған жоқ қой, деді біреуі. Мен сайлануға келген жоқпын, деді алтын қол. Мен көмектесуге келдім. Мен билік үшін емес, басқалар істей алмайтын болғандықтан әрекет етіп жүрмін. Бәрі үндемей қалды. Тыныштық орналды. Халықтың арасынан бір қарт тас қалаушы шықты. Ол келіп былай деді. Менің ұлым аш еді. Сен оған нан бердің. Ол кім екенін сұрамадың. Жай ғана бердің. Мен күміс дауысты жылдар бойы тыңдадым. Бірақ сенің қолыңнан тамақтандым, деді қарт. Рахмет саған, балам. Содан кейін бір әйел келіп сандырақтап қосты. Менің үйімді су басқан. Сен түн ішінде келіп, қабырғаларды сақтап қалуға көмектестің. Даңқ үшін емес, жай ғана көмектестің. Рахмет сол үшін саған. Бірінен соң бірі адамдар алға шыға бастады. Бәрі алтын қолды мақтады. Күміс дауыс бір нәрсе айтам дегенде, оның сөзін ешкім тыңдамады. Халық оны естімей қалды. Олар енді тек әрекет еткен адамға, алтын қолға қарап тұрды. Сол күні халық алғаш рет көсемді сайлаған жоқ. Олар оны таныды. Дауыспен емес, сырт келбетімен емес, істен таныды. Нағыз көсем мінбе мен фанфарларды қажет етпейді. Ол әңгімелер айтпай-ақ, мақтауды күтпестен жасалатын әрекеттерде көрінеді. Жалған көсем жарқырап сөйлейді де көзден ғайып болады. Шынайы көсем ешкім қарамаса да әрекет етеді. Ол шақырмайды, бірақ оның артынан ереді. Себебі уәде бергені үшін емес, істегені үшін. Сөз құлаққа жетеді, іс жүрекке. Ал жүрек қана шынайы жол көрсете алады. Жалған көсем сөзбен өмір сүреді, танылуды таңдайды, сырт көріністің артына тығылады. Шынайы көсем ішкі қажеттілікпен әрекет етеді, табынуды сұрамай шынайы пайда әкеледі. Сөз көзді тұмшалайды, бірақ тек әрекет қана көзді ашады.